Көкшетау көкен шыққан жұртым бекен, ғұламалар шығару ғұрпың бекен. Көкшеге өкшем тиіп шын қуандым, жарқырап маңдайымда нұр тұр мекен. Жанымда кім отқанын көрдіңіздер, жайланып алыңыздар жұртым бекем. Мың айдан да қайырлы қадір түндей, бір аптаға бергісіз бір күн бекен. Затына құрметпенен қарасам да, атына кеп тұр сәл-пәл күлкім көкем. Жайлап жайын сұрайын, не де болса әзірге жымиғаны культурн екен. Сызылып сөз бастайтын сылқым бекен, жұлынып сөз бастайтын жылпың бекен. Күлкісінің астында зіл тұр мекен, кірпігінің астында мұң тұр мекен. Өмірі қыздар менен айтыспапты, Шәкенге шәкірт болған шіркін көкен. Көкшетау көкен шыққан жұртым бекен, ғұламалар шығару ғұрпың бекен. Көкшеге өкшем тиіп шын қуандым, жарқырап маңдайымда нұр тұр мекен. Жанымда кім отқанын көрдіңіздер, жайланып алыңыздар жұртым бекем. Мың айдан да қайырлы қадір түндей, бір аптаға бергісіз бір күн бекен. Затына құрметпенен қарасам да, атына кеп тұр сәл-пәл күлкім көкем. Жайлап жайын сұрайын, не де болса әзірге жымиғаны культурн екен. Сызылып сөз бастайтын сылқым бекен, жұлынып сөз бастайтын жылпың бекен. Күлкісінің астында зіл тұр мекен, кірпігінің астында мұң тұр мекен. Өмірі қыздар менен айтыспапты, Шәкенге шәкірт болған шіркін көкен. Әйелмен айтыспаған атамыздың тойына қызбен шыққан бір түрлекен. Әй, бірақ оған несін қынжылайын, адамдардың кайфы түр-түрлекен. Бір жанның ауылында отырғанда, бір қыздың тілін таппау мүмкін бекен. Осылармен болғасын көп айқасым, осы күні ағарды самай шашым. Қыздар менен айтысу оңай емес, Құдай берлі ағарас дәл айтасың. Ойламай бірдеңені айтық балсаң, айнадай көңілдерін қарайтасың. Біріне еркелетіп, ертек айтып, енді бірін әлдейлеп ән айтасың. Бүгінгі қарсыласым тіпті бөлек, ептілікті екесе мол айтасың. Тілін тауып көрбе көрейін, не де болса тәуекелдің жұтқанмын талайтасын. Қазақтың жан саясын көріп жүрміз, қырғыздың бір көрейік Жамайкасын. Бірақ бұл бойдағы емес, күйеуі бар, баласы да бар екен, оны айтасың. Әсемдей өтпей жүрген біреу емес, әттең ай көзді қайтып алайтасың. Аман жол аға қылың керек боп тұр, ініңе енді қандай жол айтасың. Әуелден қамқор болдың әкем құсап, көмегіңде көп дейді көкем құсап. Тәуекел деп тұрып ақ кетер едім, тәушенге жолын берген көкем құсап. Сіз бірақ қыздар менен айтыспа деп ешқашан ескертпепсіз Шәкен құсап. Сұлулыққа іңкар боп өзіңізде сері боп өскенсіз ғой Сәкен құсап. Жүзің жарқын болып осылай жүзе берші, 100 жаста қыз іздеген Жәкем құсап. Көкшенің керемет қой көкендері,
көптің жүгі болыпты көтергені, халықтың мұң мен зарын айтпағанда халықтың ақыны боп өтермеді. Әттең тек өмірі сәл келте бопты, осынау жани пәни жалған мекендегі. Өмірі қыздарменен айтыспапты, өтініп сұраса да нөкерлері. Осыны естігенде ойға қалдым, ұстазының айтқаны бекер меді. Кім білет, қыздармен көп айтысқанда жамбылдай жүзге тірі жетер меді. Жарайды, Жамайкаға бұрылайын. Суырылып келіп тұрған екелдегі тірлікті жайлап бастау керек. Бірлікті бұзып алмай екелдегі Қайдағы отырайын ойға батпай, қайнардай болмайды бүгін қайнап ақпай. Көшпенділер ойыны кетті кеше, көшілгері келіп біз бой қаратпай. Ал бүгін қырғыз қазақ жиналыппыз Көкшетаудың төрінде байман аптай. Аузымен құс түстеген ақындар жүр аламанға жайратып қойған аттай. Енделім қиқуыңды қосып отыр тұлпарды тағасынан тайған атпай. Қырғыздың қызыменен жарысайын, қара қызбен жарысқан айға бақтай. Айға бақ болсын көрейін басығыңды, айтыш сайын іздейсің ғо ашығыңды. Қырғыздың қара қызы бір көрсінші, қыз көрселе көзі күйген ақыныңды, қыз көрселе көзі күйген ақыныңды. Мақсат аға бүгін өзгөчө шаттылысың, алдыңарға шығып тұра татту қызың. Ұстатыңдың арманы менен, айтышып Мақсат аға бақтылысың, айтышып Мақсат аға бақтылысың. Көкен ақын қызменен жарышпаған, қиялдары биік көкті чабыттаған. Алдымдағы баласынай таңғаламын, аялменен кеп талашып қалышпаған, аялменен сөз талашып қалышпаған. Ару деп жүрегіңір қанаттыңар, атаңыздай жашың жүзге барат шығар. Чоң атабыз Дон Жуан болып тұр деп, кейін неберелер ескеріп қалат шығар, небереңіз ескеріп қалат шығар. Сүйінбай кенендерге тамчысың бі, сүйі үшін жаралған же жарчысың бі. Сағаға таңғалам үйге барып, семейный көресің бі айтышыңды, семейный көресің бі айтышыңды. Үміттердің отындағы жағыш керек, үй бүлең бараны еске алыш керек. Арайтышта сүйесің арғай қызды, ал қылығыңа азырқыға чейін чыдап жүрген аялыңа алтын белгі тағыш керек, әйеліңе алтын медаль тағыш керек. Үйіме боп жүрген соң мейман әр күн, кейде аттарын ұмытам кей баламның. Сарыарқадай кең жерде өскендіктен алақандай аулаға сыймағанмын. Семейный айтыс көресің бе дейді, мен оны ешқашанда тыймағанмын. Қазақша білмейтұғын жеңгеңіздің әліппесін қайтадан жинағанмын.
Жеңгеңнің түсінігі жетіп жатыр, әзірге ожағынан беймаралмын. Барынша жасыруға тырысады, жасаған балалығын кейдағаңның. Әйеліңе бер дейді алтын белгі, ол мен үшін іс емес, қиналардым. 20 жылғы жұқарған жүйкесі үшін мен оған алтын домбыра сыйлағанмын. Екеуміз екі жұртқа жаршымыз ба? Біреуміз бүк, біріміз алшымыз ба? Жақсырлап бір терлетсем болды маған. Басқа не жасай алам қарсы қызға? Дәл бүгін куә болсам жетіп жатыр қара қыздай қара үзген шабысыңызға. Таңдайыңнан төгілген тәтті өлеңмен маңдайыңнан таматын тамшыңызға. 60-тағы шалдарда қарап отыр қырғыздан келген ақын әнші қызға. 60-тағы шалтыгүл Жамайка жан 80 көл жылитындай даусыңызға. Әуезі екен десем қай мақамның, әуені екен ғой бұл Майрапамның. Майрапамның мақамын салып келіп, көңілімді күнге апардың, айға апардың. Ол кісі қырғыздарға келім болса, өлеңнің отын бүгін қайнатармын. Құдаша болдыңыз ғой, онда маған Құдай-ау, енді қалай шай жатармын. Көзіңді самаладай шайнатармын, өзіңді сандуғаштай сайратармын. Құдаша деген қандай керемет сөз, құдіретінен күш алдым, қайрат алдым. Дәмнің иісін апарып танауына, дәмесін қоздырғандай айдаһардың. Жамайка көтерейін даңқың денді, көрдің бе мен ұстанған салтым денді. Айтпақшы сәбиіңді ертіп кепсің, дұрыс қой көрсе бала әр түрлі елді. Олаздай күйеуіңді ертіп кепсің, суық деп Сарыарқадай салқын жерді. Есімі жігітіңнің дастан екен, Жамайка жарғылмайды әркімдерді. Сол дастанның бұл күні арқасында жарып тұр жарнамадай даңқың жерді. Бүгінде Сарыарқаға еріп келіп, көзіңе нұр, өзіңе қарқын берді. Байғұстың жаңа көзін көріп келдім, жүзінен байқалмай тұр жарқын белгі. Сен мұнда айтысып отырғанда, ана жақта бала бағып отқанын халқым көрді. Сенің жыр дастаныңа шыдап жүрген, дастанға қою керек алтын белгі. Дастан десең маға келер дареги бар. Алтынға да алмаспайтын әйелі бар, алтынға да алмаспайтын әйелі бар. Манашыр үміт менен термелейді, мазақтаған адам өйде өрлемейді. Мерей тойын құттықтап келіп отсам, Мақсат ағам терлетсем деп емне дейді, Мақсат ағам терлетсем деп емне дейді.
Құдаша дейтанда құдама мен өлең етем, Құдашаңа бар сыйыңды көре кетем. 80 көлгө алып барған Жамайканы, мақсаттың мақсаттары бөлек екен, мақсаттың мақсаттары бөлек екен. Ақындарды санайсыз қыз сүйіп өткен, аман жолдан дейсіз опыт үйіп кеткен. Аман жолды білеміз ғой, қара қазақ қырғыз, ал айтышта қыздың барқын биіктеткен, айтыстағы қыздың барқын биіктеткен. Ағамыздың шықпасыншы жыры мұңды, менің 3 ұлым бар гүлдеткен тұғырымды. Сіздің 4 қызыңыз бар екен ғо, күйе бала қылып ал бір ұлымды, күйе бала қылып ал бір ұлымды. Тойға кеп отырған соң торат мініп, тоқтамай сөйлеу керек бұрап тұрып. Далада әппақ қарлар жауып жатыр, жүрегіңдей жарқырап жанап тұрып. Қыдыртып Көкшетауды қайтсам бекен, Сарыарқаның төсінде сабақ құрып. Серілердің сертімен серуендеп, салдардың салтыменен сауап құрып. 80 ақ үйтік тұрып 80 көлге, 8 күнгі күтермедім қонақ қылып. Сыр айтып оңашада қайтар едік, Сырымбеттің басынан қарап тұрып. Жұмбақ тастың үстінде отырғанда, жұмбағыңды шешерем жауап қылып. Бурабайдың ауасын жұтқан адам бурадай кетеді екен жарап тұрып. Бірақ бұл Жамайканың күйеуі бар, бір жеріңді қояды олақ қылып. Оқ жетпестей қол жетпес құдашамай, жүректі ауырттың ғой қарап тұрып. Тағдырдың жазуынан қара көрмейсің бе, ойымды ойсыратты тонап тұрып. Манастың жырындай көп, үмітімді шоқанның ғұмырындай шолақ қылып. Ол рас, біраз қыз бар менде көкем, соларды еркелетем, ермек етем. Менің пәк періштедей сұлуларым бой жетсе, жар болады ау пендеге тең. Үш ұлдың анасымын деп отырсың, құрсағыңа Құдай құт берген екен. Атқан оғы далаға қаңғырмайтын, дастанда дарабоз мерген екен. Құдаша саған бүгін риза болдым, жас болса да көп нәрсе көрген екен. Ұйқасыңыз маужырап тұрған менен, ұйқыңыз құсты күндей сергек екен. Алдына көрмеген соң қара салып, Жамайка бара жатыр дара шауып. Қырғызбенен құда болған жаман бекен, қайтейін бұлдан байын бермейм деп ала сарып. 80 көлге апарып тербетем дейді, сөздерің беріп жатыр жаңа шабыт.
Құдаңа жақындаудың ретін таппай ортаға отырсың ау бала салып. Жамайка оның мындай жағдайы бар. Жеңгең бәрін реттеген таба салып, адамдар атастырып алып кеткен ағаңның жүрегіне жара салып. Сондықтан Жамайка жан кешіріңіз, ағаңның болмай тұр еш шарасы анық. Басы бос саған берер қыз болмай тұр, басқасын жасамасам бара салып ей. Қырғызға талай барып баталыппын, халқының құрметінен оталыппын. Бішкегімде сізді сайрап жатыр кешегі Баянғали мен Шахановтың. Ал бүгін қасымызда Жамайка тұр, қызына қолқа салып Ахановтың. Қай жерден қыз алуды білесіңдер, Сарыарқаға сон ойлап атарттың. Әселді анасы да қазақ екен, ең алғаш президентің Ақаевтың. Біздің қайран қазақтың қыздарынай кие ең жоғарғы үлгісі сапалықтың. Перзенттерін президент қып өсіретін әйгілі әжесіндей Жапаровтың. Орынбай от болыпты лапылдаған, жанынан жанған екен жақындаған. Асайынып асыры ақын бопты, Алшакен Сараяздай сақылдаған. Баянғали ағамды кім білмейді, қырғыз қазақ өнерін мақұлдаған. 60-қа келіп жатыр Құдашаға ең алғашқы көлікті тақымдаған. Арманын осылардың шалғайын деп армандай кейілді кейін ақын балаң. Әлібектің бір өзі не тұрады, тойғы тойыстаса таңдайы тақылдаған. Осындай жақсылардың құрметіне шапалағын керек ау, шатырлаған. Айтыста секілді бір ат жарысы, көмбенің көрінбейді қатталысы. Өзі бүгін 60-қа келіп жатыр, көкеннің 60-тағы мақтанышы. Құдашаға жүре бер жүзге дейін, айтыстың алтын айдар ақбарысы. Біреулерге есірген әртіс артық, біреулерге ес көнер айтыс артық. Көкшенің топырағынан айналайын шыға береді, жерінен қалқы саңқұт. Салбыржан 190-ға келіп жатыр, тойынан ап қайтыпты қалқы сарқыт. Балуан Шолақ келіпті 160-ға тірісінде, тең таппай тартысар түк. Баянғали 70-ге келген екен, қошемет соқпайды ма қалқы шалтып. Кешелі бер кеш өткізіп 60-қа кеп, Құдай берлі ағам жүр даңқы шалқып. Халықтың ортасында өзі отыр, өне бойы өлеңмен айтыс аңқып. Көкендей көрмей жеткен 100 жасыңнан, көкемнің көрген бүгін 60 артыға. Қырғыз сонша емес қой алыс елдер, ежелден бізге туыс таныс елдер. Сендер менен сырласқан қандай жақсы, жыл сайын кеп тұрыңдар тағы сендер.
Әсем мен Жансаяның іші күйіп, қызғаныштың уына тағы шөлдер, күймек түгіл сорлылар өртеніп кетсін, қадірімді білмейтін қаны шерлер, ай. Көкшетау қасиетті белгі айналсын, бүгінгі қыз қуанышқа ел қайрансың. Жамайкаға жалпы жұрт қол соғыңдар, ақанып қандай болса сондай. Кең бәйгі алсын. Үш ұлы бар, аяулы анасың ғой. Айналаң 80-дей бір көлге айналсын. Алдыңдағы көрінген үш ұлыңыз қазақтың үш ұл үш жүзіндей елге айналсын, ай. Алай бұлай дейді ағам Жамайканы, ал сөзіңе алданатын Жамайкабы. Бара салып жасаймын дейт маға келін, ал қыз болору мақсат аға гарантиябы, ал қыз болору мақсат аға гарантиябы. Достуқты бекем тұтып бізге атаған, берелічі мақсат аға біз батадан. Айтқандарың қабыл болып үш балама, 90-ында 18-де қызды сүйген, Жамбылдай шал болыңыз 100 жашаған, Жамбылдай шал болыңыз 100 жашаған. Тарихың бар езелкиден чаң баспаған, сөздің гүлін тересіңер қаймақтаған. Сен даман бол қазақ жұртым түбелікі, келген қонағын аздектеп ардақтаған, қонақтарын аздектеп ардақтаған. Айтыш деген бұл жақшы нәрсе екен, ал айтышты алам бүт көрсең екен. Бүгінгі бұл айтыштың баш жүлдесін бірлік достық ынтымақ жеңсе екен, бірлік достық ынтымақ жеңсе екен. Vay barakeldi. Батырының жаңылышқан есебінен, мен келдім Алатонын етегінен. Үргенді көз тойордой жер екенсің, Көкшетау деп аталбаптыр бекерінен. Үлгі алған нечендеген таланттарың, үкілі Ыбырайдай чеченіңен. Бір жан сал ақан сері мекені бұл, арнаған жұртқа татты шекерінен. Шоқандың балалығың өткен жер ғо, тарықтың түйіндерін чече білген. Құдай сүйген таланттар шыққан екен, Құдай бердің ағамдың жетегінен. Қайда жүрсем бір туған қазағым деп, туғандар қадырыңа жете білем. Биримдик ғанаң елді бекем сақтайт, біз үлгі алған елбіз кечегиден. Абылайдың еліне сәлем бердім, Алпманас атабыздың мекенінен. Алпманас атабыздың мекенінен.
Қош айтышып мақсаттай қатарына, бір сұлу жаныбызға тақады да. Қыз жігіт айтышының қос шебері, біз қанықпыз екөңдің атағыңа. Жаш ақыны қырғыстым мен боломын, жауышқан далай қыздар чапаныма. Сол қыздар ашық болып қалчың еле, мен айтқан тәтті жыр мен мақалыма. Bir оқ бүгін ерекше күн болып тұр, қарасам көкшедегі сапарыма. Мені менен жансая жұп болып тұр, жолыққан құлагерде яқанына. Мақсатқа жетуің үшін жансая мен, мақсаттың салу керек мақамына. Аман ба жансаядай апкем менің, сіз менен жұп болғондың аттең дедім. Қазақтың жігіттерінен қолың босап көрдің ғой, қырғыз менен сәт келгенін. Мен сізген азу тишті батыр албайым, анткені мықтың екен пас бергенің. Еркектерді шетінен қырып жүрөт, үйткені мықты емес пе бапкерлерің. Ағайым білбей тұрам, құдай маға басыма сор бергенім, бақ бергенін. Менде жаштық ал, сізде тәжірибе бар, қырғыздың бір көрсөңчі жас мергенін. Жансаяң айтышудан чарчабайсың, мені менен шыққанда жансабайсың. Қыз қалпында сақталған али күнгі қышы жас солубаған аршадайсың. Кечегің Асия мен Аселхандың керемет ұлы жолын арқалайсың. Алтын домбыраң айтысы болған кесте алдыңан шыққандарды талқалайсың. Bir нерсең еске түшөт, ал айтышта сен анығын тивеле байқабайсың. Кемпір деп мақсат ағам қайра-қайра кемсінтіп айтса дағы жай қарайсың. Мақсатқа кемпір болса кемпір шығар, ал бірақ сен мен үшін ханшадайсың. Не дейін қасымдағы марқамызға, қосылған айтсам деп алқамызға. Әсия Әселханның ізедім рас, айналған тұлғалар ғой жалпаңызға. Жас болсаң жетелейін жол көрсетіп, тұсаулап тұлпардартқа тартамыз ба? Інілік ізетіңнен жаңылмасаң, қорықпа қап қоймайсың қалқамызда. Мен дейсің қырғыздардың жас мергені, ол рас ұқсамайсың қарт абызға. Жас мерген айқасқанда ұмытпассың, қалың ел тұратынын арқаңызда. Батыстың қызы менен айтысқанда, қаныққан ауылдағы 6 ауызға 10 мылтыға келсең де пайдасы жоқ, бір оғың болмас еге қалтаңызда. Нұр-Сұлтан 24-тен астым дейді, жастықтың жалынына маспын дейді. Өзінің жас екенін алға тартып, өзінше бір жаңалық аштым дейді. Қырғыздың жігіттері 25-ке келсе де неге екенін жаспын дейді. Қазақтың дәл өзіндей жігіттері 13-ке толған күні баспын дейді. Мақсатпен айтысуға құштарым көп, оның да табам олқы тұстарым көп. Білемін мені қатты сүйетінін, мойнынан мойында деп қысқаным жоқ. Мені тек мақсат қана еркелете жездірнақ жалмаузым мыстаным деп. Қоймаса қайта-қайта кемпірсің деп, түсіндім ішіндегі тұспалын дөп. Көз тимеу үшін айтып жүрген ғой, кеткесін бұл қазақы ұстаным боп. Аман сау жүрмін міне содан бері ауырып тіл көз тиіп ұшқаным жоқ.
Аллаға шүкір қазір жер бетінде мақсаттан басқа менің дұшпаным жоқ. Игагай гоу, игагай, игагай гоу, игагай. Ағайындар, көрікті Көкшетауы Алашының алшыдан түсіп жатқан әр асығың, жұпарын құмар едік жұту үшін, таңдайға балтатыйды қара суың. Оралған жекпе-жектен жеке батыр пошымы бір қазақтың баласының. Көзделген оқтың өзі жет алмайтын, мүмкін бе оқ жетпестен әр асуың. 80 гүл 80 қыздың айнасындай, бурабай буырқанған дарашыңым. Жұмбағын жұмбақтастың жыл өтсе де бекер-ау шешемін деп таласуың. Сән құрып сал серілер өт тосында, әлдейлеп жүректегі ән асылын. Жайтысын жат қайтады мұнда бәрі қазақтың бір жанымен сарасының. Алла деп алдарыңа ала келдім сәлемін Ақжайықтың жағасының. Көкшенің сұлу көркін сақтап отқан, көзінің сақтағандай қарашығын. Игагай гоу, игагай, игагай гоу, игагай. Қалайсың әппақ бауырым, тереңге тартсам тамырым. Алатау бойын жайлаған аман ба айыл ауылың. Өзіңдей мейман келді деп қой сойып жатыр көкшелі дайындап ауқат қамырын. Қаншама ел бар әлемде, айналайын қырғызым ішінде сен ғой тәуірім. Бармысың жампоз ақыным, бір туған тумам жақыным. Шақырып алып қазақтар құлатады деп ойлама үстінен биік сатының. Еліне келдің сен бүгін қолашық жомарт сақының. Ордалы елден ендеше олжалы қайтсын тақымың. Арындап тұрса арының, түркінің тіріл сарының. Мен бір қызық жайтты айтайын, сен анау қырғыз елінде ұл едің нарын шарының. Ал менің туған мекенім батыстың берік қақпасы, нарулдар туған нарыным. Ендеше тыңда ағайын өнерін екі елдегі нарынның дарындарының. Жасыңнан жырға құмарсың, жасындай жансаң ұнарсың. Бір қызық жасап халыққа мен айлама салғанда сен қақпанды құрарсың. Бұл айтыс сөздің көкбәрі, сынаққа келсең шыдарсың. Қамшылап қойсам кішкене екелді азан қазан қып қаңсыламайтын шығарсың. Таң ақындарды кім сынап айт, жауап бербей кетуге тіл шыдап айт. Қыңсылап кетіп жүрбе дейсіз маға, ақын деген ақындан жыр сұрап айт. Қазақ менен қырғыз бұл қасқырғалық, айтар сөздің ақылдан бір сұрап айт. Намыс үшін барады бардығына, сол үшін өліп кетсе күн сұрап айт. Қасқырлар сыпырса да терілерін, қужанын арашаға бір сұрамайт. Ашынғандан улыса улыйт шығар, ауырды деп еш қачан қыңсылап айта. Үстіне шаң түспеген айнадайын, жан саядай кемден айланайын. Омылтықтан пайда жоқ оқ болбосо деп айтсаң, мен емнеге жай қарайын. Оқ деген толып жатыр қал табыста, мен аны көрінгөнгөн арнабайын. Азыр мен бір дағың оқ қоротподым, ағашынан үзілбес алмадайын. Оқ қоротып сен дейген әуре болбой, оқ жетпестін жеріне таң қалайын.
Күйөгөң али күнгө шықпаған қыз оғың жоқ десенеге арданайын. Мергенден оқ жейелек сұлуларға сумылдықта жарайдың айланайын. Жан сая жақшыларға жолдош екен, жамандардың суығына тоңбос екен. Мақсаттан башқа менің дұшпаным жоқ дегендің артқан алып оңдос екен. Қасқырлар қасқылмайды жолдошына дегенді жан сая қыз ойлос екен. Қасқырлар қасқылса да дұшманына, қазақа қазақ дұшман болбос екен. Мен сізге жақшыңырды арнай өтім, қыз сыйлы қалыбыман талбай өтім. Мақсаттың көзіменен қарағанда жестірнақ жалмауыз жанда екен. Ал менің көзімменен қарағандаң асманға көрік беретін айда екен. Көз тибесін деп сіздің айтқан менен сөз тиіп жатқандығын аңдай өтім. Жестірмақ жалмауыз деп еркелетсе бұлдағың ойланатын жағдай екен. Еркелетіп айтқаны мыстан болса, еркелетпей айтқаны қандай екен. Қазақтар жас келгенде беттейді екен, қазынасы болған мен шептей бекем. Дем алып қайтауыз деп отбасы мен дуай менен Стамбулды беттейді екен. Мальдивың аралдарын көрөбүз деп ал жақта көркөм нерсе көптейді екен. Ташкентке қыдыруға барып алып тамшанып пало менен ет жейді екен. Bir туғандар шетелге қыдырғанша Бурабайға бір келіп кетпей мекен. Көргенде көз тоймайды деген жерлер Көкшетаудың көркіне жетпейді екен. Байлық менен өлчөнбейт батыр құны, ақша менен ченелбейт ақын жыры. Қазақтың сізге оқшаған арулары еркекең азу тишім батырдывы. Жан саядай апкемден айланайын, тал бойынан байқалған асылдығы. Алладан енчиленіп беріліптір сара мен ай күмістің ақындығы. Айтпаяқ үлгі тұтқан адамсыз ғой, ұлжан мен айғанымдай ақылдыны. Ардайым бойыңыздан табылса кен, Алия мен Мәншүктің батырлығы. Чын достықтың символы біз бололу, дәлелдеп отқан жоқ бо атым мұны. Көзімдің ағы менен қарасындай, қазақ менен қырғыздың жақындығы. Елшілер елдестірет елдерімді, тең ұстап таразыда теңгерімді. Аялап беделімді көтердіңіз, бағалап азын жоғын еңбегімді. Қоймайсың бірақ неге мақсатты айтып, айналып тек өзіңнің шеңберіңді. Жалпы сен білесің бе біздің жаққа кімменен айтысуға келгеніңді? Жырларың жылтыр емес құралдайтын, биіктеп көз алдымда қырандайтын. Қазақ пен қазақ дұшпан болма деген сөздерің ұнап қалды ұрандайтын. Бірақ сен қазақтарды уайымдама, біздерді сырттан ешкім ұралмайтын. Мақсат жай айтыстағы қарсыласын, әзілдеспесе тыныш жүре алмайтын. Әйтпесе біз екеуміз дұшпандармыз, көрмесе бірін бірі тұра алмайтын. Игагай, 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 игагай. Жаным
тоңдырады күз дегенің. Мана сен шапан жайлы айтып едің. Шапан ол арманы ғой мұз дененің. Жабысты дедіңіз бе талай қыздар. Жақсы ғой қиялдан қиялыңды үзбегенің. Ар жағын әңгіменің өзің айтшы, мұқият тыңдаушымыз біз дегенің. Маңқиған сықпытыңа қарағанда көрінбейді ешкімді бірақ сүзбегенің. Қыздарды аяп тұрмын үміт өшкен, керегін түсіне алмай сізгененің. Тартқылап шапаныңды әрі бері, байғұстар таппай кеттау іздегенін. Игагай гау, игагай, игагай гау, игагай. Кеудеде тулағанда жасқаныңыз, бетпе-бет айқасудан қашпадыңыз. Құрмылтық жарайды деп бойдақ қызға әзірге ерте асып тасқаныңыз. Сахнаға сен шыққалы қарап тұрмын, жайменен бізге келе бастадыңыз. Бір оғың болмаса да қос аспаппен қасыма жайғасуды бастадыңыз. Бір өзің арқалап кеп бір оркестр, қаншама айтылса да дастаныңыз. Сайратып өздеріңнің қомызыңды біздікін столға жай тастадыңыз. Тартатын болсаң тартсай күмбірлетіп, әйтпесе аяп тұрмыз қасқаны біз. Сөйлемей тыныш тойдан қайтатындай сувенир емес біздің аспабымыз. Игагай гау, игагай, игагай гау, игагай. Кечсең да бұл тұрмыштың тайғақтарын, қазағым бұзылбасын қаймақтарың. Жер бетінде соңқың адам қалған шақты, желбіресін жерге түшпей байрақтарың. Суыннер дебей мына домбыраны, үйткені жақсы білем салмақтарын. Қырғызстан жерінде жүрсем дағы қазақтың домбырасын ардақтадым. Шетелдің гитарасын ойнағанша бақыт қой, домбыраны сайратқаным. Бұл күнді заман бөлек, адам бөлек. Биримдик деп сүйлөсөң жаман көрөт. Өзүнүн устанганын бербегендер өзгөнүн дегенине араң көнөт. Кыргыз менен казагым бул эгиз калык, күн туса бири-бирине даяр көмөк. Көкөндөй атабыздын бул айтышы эки элдин бирлигинен кабар берет. Эки элди бөлөм деген адам эмес, эки эл үчүн өлөм деген адам керек. Эч качан жаман жолго баш бакпаган, ынтымакты жырлоо деген максат маган. Ортого жүрсүндөй атам келди, айтыштын асманында аксактаган. Ауруп жатса дагы жүрсүн атам, ак сүйөк
өнөрүңдү таштатпаган, аяғынан өз ақсап жүрсө дағы айтыштай, өнөрүңдү ақсатпаған. Жансая болды айтышты доғарыңыз, Нұрсұлтан Малдыбаев қонағыңыз, Ақжайықтың Аққудай қыз екенсіз, ардайым көрөбүз біз, жоғары біз. Ешке шықсақ, қардағы жауып жатат, белгілі үшіп біраз тоңарыбыз. Ал бирок қазақ деген кемеңгерел ешқачан сыртта қалбайт қонағыңыз. Оралдың оймоғозды сұлу қызы, Оралға бас жүлдемен оралыңыз. Қазақ қырғыз бір болса, ешқандай дұшман жеңе албайт. Қазақ менен қырғызды көп адамдар көре албайт. Туғанмын деген таштан көп, қырғыздай болып бере албайт. Бауырмын деген құмдан көп, қырғыздай жақын келе албайт. Ең аспап алған андан көп, таңды таңдан атырып, қырғыз қазақтай төге албайт. Қырғыз қазақ біріксе, ешқандай дұшман жеңе албайт. Кеудеден жандың алып егебіз, кепинделіп денебіз. Жердің асты бөлбөсө, қазақ менен қырғызды жердің үсті бөл албайт. Ай, молодец, домбырамды сайраттың, келгеніңде астына көк байрақтың. Жолым білген бабаның бір екенсің қарағым, сөт бетіне қалқып шыққан қаймақтың. Өлкесіне келдік сұлу көкшенің, сөзіміз нық, бойымыз да көп сенім. Саятталың терегің, қасиетті жередің, саған тиген арманы жоқ өкшенің. Кейік байлар ел қорғап жан тәнімен, ыбырайлар тербеп өткен әнімен. Талай керуен көшкен жер, ғабдөлендер өскен жер, арнамысын бейік қойып бәрінен. Ғасыр тойын жасап жатсың ақынның, басын қосып алыспенен жақынның. Қорғайтұғын жерім бар, қолдайтұғын елім бар, басын тартып нәғыламын атымның. Не бір мықты азамат бар бұл маңда, өнер үшін қызмет қылар қылғанда. Ат өлмейді көкөннің, көзін көрген көкемнің, Құдай берлі ағаларым тұрғанда. Суырып сап айқасам деп табанда, қырғыздардан келіпті бір команда. Айналаңа қарап қой, әй Нұрсұлтан санап қой, қасыңдағы 4 қырғызың аман ба? Әзілдесем өкпелеме інімсің, бұл айтыста тағдыр қосқан жұбымсың. Ізімдегі құлынсың, жарқыраған күнімсің, жан дүниең жырларыма жылынсың. Алатаудың қырғыз жайлап бір бетін, Алатаудың қазақ жайлап бір бетін. Ажырамай іргеміз, егел әркез біргеміз, бір-біріне жоғалтпаған құрметін. Ал аман бол Малдыбайдың баласы, жасынан бар өлең сөзге таласы. Шын айтамын сеніңдер, шақырғанда келіңдер, қошалады қазақтың әр қаласы. Ағайындар әрқайсыңның жолың бар, көркейіңдер өсіп өніп толыңдар. Әлі талай айтамен, жолыққанда қайтадан, 4 көздерің түгел аман болыңдар.
Ай бәрекелді, қошемет. Бір туғаным қазақтарым жанымдасың, білемін сендей туған тауылбасын. Қазақ менің туысым тамырласым, бір апкем ал бүрөбі қарындасым. Қуат беріп жаратқан егізелге Құдайдан басқа ешкімге бағынбасын. Қиямат күнге чейін жаратқаным қырғыз менен қазақты айырбасын. Аумин. Қошемет ардақтағайын.